Керемет екен. Сәлем достар. Бүгін нан пісіретін боламыз закваскамен. Онда өстіп әдемілеп електен өткізіп алады. Ең бірінші мен өзімнің апарамды көрсеткім келеді. Закваска мына жерде тұрған. Мына жерге дейін көтерілді. Түрі міне мынандай. Өте әдемі закваска. Осымен қазір нан илейтін боламыз. Кирпич нан. Бізге 1 килограмм ұн, 600 грамм су, 300 грамм аппара керек. Тұз 15 грамм. Және де бал. 1 килограмм ұн, 600 грамм су, 270 грамм аппара, 15 грамм тұз, және де 7 грамм бал салдым. Енді осының бәрін жақсылап отырып араластырамыз. Қамырды илеп алғаннан кейін ұрғылау процесіне көшеміз. Ол сіздің 4-5 минут уақытыңызды алады. Бірақ та бұл өте маңызды процесс. Себебі құрамындағы барлық заттар бір-біріне қосылып, өстіп тесті қамырыңыз жыртылады. Бірақ та уақыт өте келе өте әдемі, сондай икемді болып шығады қамырыңыз. Асты жабысып қалмау үшін жақсылап отырып майлаймыз. Қамырымызды қазір жарты сағат сайын обминка жасап, 4 обминка жасаймыз. Болды, осыны бетін жауып қалдырамыз. Қамырды жарты сағатқа бөлме температурасында қалдырамыз. Мынау біздің бірінші қайыруымыз. Қамырды 4 жақтан созып қайырамыз. Бұл өте маңызды. Қандай жақсы енағанған, е? Осы күйінде қайтадан 30 минутке қалдырамыз. Осыны обминка деп айтамыз. 4 жағынан қайыру обминка болып саналады. Және пузыректер шығып жатыр. Енді 30 минут. Бұл екінші жарты сағаттағы қайыру. Тесто өте әдемі, эластичный. Мына сияқты, видите, пузыректер бар. 4 жағынан қайырсаңыз жеткілікті. Ал достар, мына үшінші обминка. Қараңыздар, қамырдың қандай болып тұрғанын. Мына сияқты пузыректер пайда болды, ол жақсы. Енді қайырамыз. Келесі обминка 4-ші, осымен соңғы обминка. Міне достар, ұн себейік. Қамырды 3-ке бөлемін. Бірдей болса. 630 граммнан примерно выходит. 630 сондай. Әрине, егер сатылымға шығаратын болсаңыздар, оны енді нақты істегендеріңіз дұрыс болады. Енді былай келесіміз осылай бір кішкене домалақтаймыз.
болмаса қолмен жақсылап отырып майдаймыз. Осындай екеуі біріккен. Бұларды ұнмен себейін. Одан кейін көреміз, қалай болатынын. Қайсы жақсы алынады, қайсы жаман алынады дегендей. Бірақ та бұл жерде де ұнды көбірек сепкен дұрыс дейді. Осындай қалыппен сепсек. Осындай болды. Жақыннан көрсетейін. Қалыптың қандай жеріне дейін келіп тұрғанын. 1 сағат өтті. Нанымыз баяулап көтеріліп келе жатыр. Міне қыздар, тағы да көріңіздер қандай болып тұрғанын. Уже формаға толықтай сыйып тұр. Өте әдемі, керемет, жұмсақ. Мынандай көрдіңіз бе? Қыздар, мен нанның бетін аздап сулайын. Мына жай ғана су. Краннан алынған. Міне қазір пешті қосамын. Қыздырып аламын. 1,5 сағаттан екен, 40 минуттан екен. Одан кейін мында пісіріп аламыз. Менде қауынның дәл бар екен. Соны аздап себем. Және күнжік бар екен. Духовканы аз түсті қосамын. Сәл 250-ден қызды. Мінекей пешке салайын деп жатырмын. Мынандай болып көтерілді. Өте әдемі болып тұр. Пешке салайын деп жатырмын. Температурасын азайтамын. 200 градус где-то 60 минут қояйын. Дайын 60 минуттан кейін тағы тексереміз. 13 минут қалыпты. Қандай болып тұрғанын көрінбей қалды ма? Толықтай 1 сағат өтті. Міне қыздар, ыстық болып тұр. Мынау май жалған. Өте әдемі алынады екен. Қорықпай ала берсе болады екен. Ыстық болып тұр. Өте жеңіл. Әдемі пісіпті. Нанның жалпы пісқанын осындай өстіпті білуге болады, және де температурасы арқылы да білуге болады. Арнайы термометр болады екен. Соның ішіне қарай тықса 100 градус болу керек екен нанның іші. 560. Көрмейтін. Тура 100 градус болады екен. Мынау май жағылып салынған формаға піскені. Мынау ұн сеуіп формаға салынып пісіргені. Сырты әдемі қытырлап болады екен. Өте әдемі.
Өте керемет. Иісін ай. Заквасканың иісі. Өте әдемі. Қазір май жағып жейміз. Машалла. Өз қолыммен нан пісіріп, және де оны өстіп жанұяңа ұсынып, жақындарыңа дегендей. Соған не жетсін, осындай сары май, қолдың майын жағып тұрып, үстіне тосаптан салып тұрып, не болмаса бал. Қазір нан әлі ыстықтау, жылау. Май деген еріп жатыр. Ал, бисмиллах деп жеп көрейік. Дамын көрейік, қалай болып тұрған. Бисмиллах. Шынымен де өте керемет. Сіздер де жасап көріңіздер. Видеомды соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Сау саламат болыңыздар.